Біз тренд деп жүгіріп жүрміз. Лайк деп ұйықтамаймыз, комментарий жинап тыным таппаймыз. Бренд киіп мақтанамыз. Ал Арал ше? Тек үнсіз жылайды. Адамға үнсіз тіл қатады. Бұл адам мен қоғамның тағдыры. Бүгінгі қисынсыз әрекетіңіз өмір бойы өкінетіндей, қайта қалыпқа келмейтіндей күнге айналуы мүмкін. Ей, адамзат, Алла тағала саған мына әлемдегі тірі мақұлықтардан ерекшелеп, ақыл мен сана берді емес пе? Адамзат, сәл аялдап, теңіз ананың қасіретіне құлақ түрші. Мен Аралмын, теңіз едім, адаммен егіз едім. Айдыным толған тіршілік, жатушы еді бұлқынып. Қазір дәурені өткен, ажалы жеткен кәрі анадай халім осы. Естейсің бе, мен адам? Енді менің дәуренімді бітіріп, үмітімді өшіргелі отырсаң да, менмендікке салынып кеудеңді ұрғылайсың. Сәл аялда, артыңа көз таста, қай жерде тоқтап тұрғаныңды ойла. Адам, адам деп қоймайсың. Мен не істеп қойдым? Түсіне алмай отырмын. Сусыз емеспіз. Бір теңіз құрғады екен деп қайғырамыз ба енді? Жағаңа балық ойнатып, қайық салдырған мына мен емес пе? Айналаңды суға толтырып, толқыныңа маржан түстірген кім? Ол да мен. Ондай болса, кім кімге өкпелі? Кімнің кімді есесі кетті? Мен Аралмын, кешегі толқыным көкке шапшыған, жағамда балықшы ән салған, құшағымда тіршілік қайнаған теңіз едім. Бүгін мені танымай қалдыңдар ма? Кеуіп қалған кеудем құм, толқынымның орны үнсіз мұң. Жел ғана сырласым боп қалған, жалғыздықпен күн кешкен зарлымын. Мен жыладым, бірақ көз жасым да тұзға айналды, сор боп жерге сіңді. Мен айқайладым, бірақ менің дауысымды ешкім де естімеді. Ей, адамзат, сендер менің тамырымды кестіңдер, сырмен әмуімді сарқып іштіңдер. Тіршілігімді өз қолдарыңмен тұншықтырдыңдар. Ал мен болсам жай ғана үнсіз төздім. Мен Аралмын, өшпеген үмітпін, жаралы жүрекпін, сендердің аманаттарыңмын. Арал, сенің зарлыныңды естідік. Кеш болса да, жүрегіміз оянды. Біз кінәліміз. Сенің толқыныңды тындырған, тамырыңды құрғатқан мына өзіміз. Бірақ біз үмітсіз емеспіз. Кешір бізді, Арал. Енді біз сенің жараңды жазуға келдік. Тамшылардан көл құралатынын білеміз. Сол тамшыларды қайтадан саған әкелеміз. Біз сен үшін қайта бірігеміз. Саған жан бітіру үшін тырысамыз. Бұл бос сөз емес. Бұл біздің саған берген сертіміз. Жоқ, жоқ, бір теңіз емес. Бұл тағдыр, бұл экология, бұл таза ауа, бұл табиғат, бұл болашақ. Ауа неге ауырлап кетті? Бәрі құрғап, тынысым тарылды. Аңқаны қапқан жағымсыз иістер. Су қайда? Су! Бұл не өмір? Бұл қандай өмір? Біз осыған лайықпыз ба? Болашақтың қолында дейді жұрт. Біздің қолымызда не бар екен? Ауа лас, су тартылған. Тоқта, әлі кеш емес, әрекетке көш, қадам жаса. Біз өзгерте аламыз. Сеніммен болашақты біз жасаймыз. Кешір, Арал, кешір, болашақ, кешір, табиғат ана. Бәрі менен басталыпты. Енді мен үшін бәрі тым кеш. Бар үміт болашақта. Арал адам. Арал әлем. Арал тарих, Арал болашақ. Ол жай теңіз емес, ол тағдыр. Санасын сақтан, ғұмырын ғұннан бастаған түркілердің тіршілік көзі. Тіршіліктің теңбіл парағы емес, ертеңгі күннің аманаты.